Сәлем достар, сіздермен бүгін біз балаларда көп қойылатын диагноздың бірі внутричерепной давление, яғни бас ішілік қысым туралы айтатын боламыз. Бұны не үшін қояды бұндай диагнозды, оны қалай өлшейді, сол туралы қызықты мәліметтер менің блогымда. Ол үшін менің каналыма тіркеліп кетіңіздер, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Ана мен баланың денсаулығы туралы барлық қызықты дәлелді медицинадағы тақырыптар менің каналымда. Внутричерепной давление деп сіздер өте көп естіген шығарсыздар, иә? Енді қараңыздар. Сіздерде мысалға біреуден сұрайсыз, балаңыз неге мазасыз, или тағы да басқа сұрақ қойсаңыз, сізге айтады: маған балама айтты внутричерепной давление, кислородное голодание деп айтты. А неге ондайды қойды десеңіз, балам туылғанда басы қысылып қалды, басы кіндікке келіп оратылып қалды, немесе жаңағы диваннан құлап қалды, жерде құлап қалды. Жаңағы осы нәтижесінде балада жаңағы иегі дірілдейді, қолын сора береді, тағы басқа бір баланың жаңағы істейтін іс-әрекеттерін айтады. Жақсы, внутричерепной давление делік, иә? Енді қараңыз, педиатрлардың самый жақсы көретін диагнозы осы внутричерепной давление. Внутричерепной давление қойғаннан кейін олардың беретін дәрісі ноотропный препараттар береді. Яғни баланы ұйықтататын. Баланы осы препараттың бір ай көлемінде береді. Бала келіп ұйықтап қалады. Ал одан кейін не болмақ әрі қарай? Сонда баланың қай ауруды емдегеніңіз непонятно сізде, иә? Енді келіп біз внутричерепной давлениені дұрыстап түсініп алайық. Например, біз артериальное давление деп жатамыз, иә? Үлкен кісілерде давление көтеріліп кеткен, давление төмен түсіп кеткен деп, біз кәдімгі манжетканы алып, қолымызға қойып, құлағымызбен тыңдап, давление қанша екенін өлшеп айтамыз. Сіздің давлениеңіз осындай да осындай, давлениеңіз жоғары көтерілген, давлениеңіз төмен түскен деп айтамыз. Енді қараңыз, баста дедік, иә? Внутричерепной, бас ішілік қысым ғой. Сіз басты немен өлшейсіз? Оған манжетка кигізесіз ба? Оны қалай өлшейсіз? Өзіңіз ойлаңызшы, жалпы. Логично ойласаңыз, немен өлшейсіз? Жақсы, ал пункция аламыз делік. Пункция алдық. Пункцияны ол екінің бір жерінде жасай бермейді. Пункцияны алып, тек қана больницада ғана, крайний случайда ғана пункцияны алады. Сіз қалай түсінесіз? Мидың ішінде давление болып жатыр дегенді. Қалай ол ми ішін қысып, ол қалай давление туындатып жатыр? Например, сіз қан делсеңіз, қан ол тек қана бастаймыз, бүкіл организмде бар. Значит, бүкіл организмде давление болу керек қой. Бірақ біз внутричерепной давление деп тұрмыз. Жақсы, бас ішінде ликвор бар, иә? Ликвор сұйықтығы бар. Яғни бас ішіндегі сұйықтықты біз ликвор деп айтамыз. Енді қараңыз, ликвор бұл мидың қарыншалары бар, иә? Мидың ішінде қарыншалар бар. Сол қарыншамен мына жұлынның ортасында болатын сұйықтық. Бұл сұйықтық қалай ол давление түсіреді? Бұл сұйықтықты жалпы естіген шығарсыздар, жұлыннан сұйықтық алды дегенді. Бұл сұйықтық қандай жағдайда алады? Бұл сұйықтықты өте ауыр ауруларда алады. Яғни менингит, энцефалит, немесе қант диабеті деген естіген боларсыздар, иә? Осындай кездерде жұлыннан сұйықтық алады. Яғни внутричерепной давление деген бұл өзі диагнозды солай қойғанның өзі қате. Яғни бұл бізде тек қана симптом болып саналады. Мысалға, сіз менде әлсіздік десеңіз, бұл какой-то бір аурудың бір симптомы ғой. Сол сияқты внутричерепной давление деп біз симптомдарды айтамыз. Внутричерепной давление қай ауруда анық көрінеді, сіздерге айтайын ба? Бұл ауру гидроцефалия, яғни бастың үлкен болып тұрады ол балдарда. Сол бас кезінде внутричерепной давление деп қойсаңыз болады, айтсаңыз болады. Внутричерепной давление бұл кезде баладағы басында сұйықтықтың көп болуының нәтижесінде болады. Яғни сұйықтық көп болған нәтижесінде вот черепке давить етіп жатыр, қысып жатыр черепті, үлкейтіп жатыр, сия алмағасын, ана ішінде қысымен сыймағасын келіп черепті давить етіп жатыр. Осының нәтижесінде бізде не болып тұр? Давление болып тұр, қысым болып тұр. Қай жерде? Баста. Бас ішілік қысым болып тұр. Яғни внутричерепной давление. Ал бұл бізде бас қалай өсіп кетті? Ол бір күн дейтін, хоп, деп өсіп кете салмайды ғой.
Оны біз ай сайын баланы осмотрға апарамыз, врачқа, педиатрға апарамыз. Сол кезде баланың бас өлшемін өлшейді. Сол кезде баланың бас өлшемі нормада болу қажет. Нормадан ауытқыған жағдайда, значит, уже ішінде сұйықтық па, бір нәрсе бар екенін белгісі болып келеді. Енді қараңыз, внутричерепной давление болып, сіздің басыңызды жаңағы ай сайын өлшеген кезде, сіздің басыңыздың жаңағы несі өлшемі дұрыс емес болған жағдайда, сізді балаңызды УЗИге жібереді. УЗИде сіздің УЗИ головного мозга жасайды, нейросонография дейді. Яғни бұл кезде басыңызды жаңағы еңбегі баланың қатпаған болса ғана УЗИге жібереді. Сол еңбегі арқылы сұйықтық бар жоғын, баланың жаңағы басының, миының дұрыс дамуын қарайды. Ал егер баланың осы несі еңбегі жабылып қалған жағдайда, онда МРТ КТ арқылы қарайды. Енді қараймыз. Внутричерепной давление дегеніміз бұл бізде диагноз емес, диагноз бұл тек қана бір аурулардың бір белгісі болып келеді. Егер де сізге внутричерепной давление деп айтып жатса, сіз міндетті түрде дәрігеріңізді басқа дәрігерге ауыстыруыңыз қажет. Внутричерепной давление аса ауыр аурулардың бір белгісі болып саналады. Егер де сізге внутричерепной давление деп қойып жатса, сіз айтасыз: мен сонда реанимацияға бару керекпін ба? Қалай баланың басында қысым болып жатыр, мен қалай үйде жатам? Мысалы, логичный сұрақ, Бұл внутричерепной давление десе, значит, сіз реанимацияда болуыңыз керек, больницада болуыңыз қажет. Баланы үйде ұстап қажет емес. Осындай қате диагноз қойып жатса, онда сіз міндетті түрде дәрігеріңізді ауыстыруыңыз қажет. Берген мәліметтер түсінікті болды деп ойлаймын. Қазірден бастап көзімізді ашып, көкірегіміз ояу болсын. Медицинадан хабары бар 21 ғасырдың адамы болайық. Менің каналыма тіркеліп, ана мен баланың денсаулығы туралы қызықты дәлелді медицинадағы тақырыптарды тыңдай аласыздар. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.